бақытты отбасы яхтада тамаша демалыс өткізеді. Джулияның анасы суға түсу үшін суға секіреді, және ол демалуға тырысқанда, ол бір түрлі нәрсені сезінеді. Алайда ол айналасынан ештеңе көрмейді. Сондықтан ол бұл үшін өз қиялын кінәлайды. Бірнеше секундтан кейін бір түрлі сезім қайта оралады. Ол әлі ештеңе көрмейді, бірақ бұл оны мазалайды, және ол яхтаға қайта жүзе бастайды. Кенет оның аяғынан бірдеңе тартыла бастады. Ол шарасыздықпен көмекке шақырды. Оның қызы Кесси оны естімейді, өйткені ол құлаққап киіп жүр. Ал күйеуі Том мен ұлы бен балық аулаумен айналысады. Джулия суда қалу үшін күресті жалғастыруда. Ал айқайлау оның аузына судың түсуіне байланысты күшейе түседі. Көп ұзамай Том Джулияны көптен бері көрмегенін түсінеді, және әйеліне қауіп төніп тұрғанын көргенше яхтаны тінтеді. Балаларды алып кеткеннен кейін Том яхтаны Джулияға жақындатып суға секіреді. Ол тез арада әйелінің қасына жүгіріп барып, оны ұстап тұру үшін оны қатты құшақтайды. Ол қайтадан яхтаға қарай жүзеді, ал балалар оған бортқа шығуға көмектеседі. Отбасы не болғанын білмейтін Джулияны жұбатады, және бұл үшін ағымды кінәлайды. Сол күні кешке отбасы Беннің туған күнін сыйлықтармен және тортпен атап өтеді. Кессиге жігіті қоңырау шалады. Ол жеке сөйлесу үшін ноутбукпен далаға шығады. Ол оған қаланың үстінде үлкен найзағай бұлттары пайда болғанын, содан кейін бейне қоңырау үзіліп қатып қалғанын көрсетеді. Кесси не болғанын айту үшін отбасына оралуға асығады. Ал Том оны жақсы сигнал алу үшін жерден тым алыс деп айыптайды. Осы кезде олар шу естіп, сыртқа шығып, өтіп бара жатқан кетер тобын көреді. Том кетердің жердің магнит өрісін ұстанатынын, бірақ дауылдар ауытқулар тудырған кезде абдырап қалған кетер оның орнына дауылдардың артынан жағалауға қарай жүретінін түсіндіреді. Кенеттен яхта тербеліп, Бен құлап қалады. Том яхтаға бірдеңе зақым келтіруі мүмкін деп қорқады. Сондықтан ол жақынырақ қарау үшін сүңгіп кетеді. Бірнеше секунд іздегеннен кейін Том иығын кесіп бетіне шығады. Джулия жараны тігіп жатыр. Ал Том оның артында бірдеңе бар екенін сезгенін және бұрылған кезде пропеллер оны кесіп тастағанын түсіндіреді. Оның жанында не қалқып тұрса да, ол шынымен де үлкен болды, бірақ ол оны ажырата алмады. Том яхтаға үлкен зақым келгенін анықтады. Сондықтан олар көмекке шақыруы керек. Джулия яхтамен бірнеше рет радио арқылы байланысуға тырысады. Ал Кесси телефонынан сигналды ұстап алуға тырысады. Кенет оны бір түрлі жаратылыс шошытып жіберді. Бірақ бұл жай ғана Бен маскамен әзілдесіп жатыр. Ақырында яхта жұмысын тоқтатып, теңіздің ортасында қалып қояды. Джулия радиодан дауысты естиді, бірақ бұл жай ғана естілмейтін шу. Том олардың суы мен тамағы 4 күнге жетеді. Сондықтан балық аулайтын қайықтың өтіп кетуін күтуге тура келетінін айтады. Кенет радар жақын жерден бірдеңе тауып алып, отбасы бір түрлі дыбысты естиді. Олар сыртқа жүгіріп шығып, бірнеше метеориттердің жерге соғылып, үлкен соққылар жасап жатқанын көріп, шошып кетті. Метеорит жақын маңдағы суға түсіп кетті. Сондықтан Том яхтаны қайтадан қозғалтуға асығады. Қозғалтқыш алға ұмтылып жатқанда, тағы бір метеорит құлап, сол жерге соғылады. Отбасы қорқып, бір-біріне жабысып қалады. Ал Том от шарлары метеориттер емес, спутниктер екенін байқайды. Содан кейін Бен яхтадан шыққан түтінді нұсқайды. Том қозғалтқышты тексеріп, оның жанып кеткенін растайды. Жел күшейе бастайды. Сондықтан отбасы компас инесінің иесінен танып бара жатқанын байқамай ішке тығылады. Яхта дірілдей бастайды. Ал Бен қатты көгерген кезде қайтадан құлап кетеді. Толқындар яхтаның бүйіріне соғылып жатқанда, Том желмен күресіп жатқанда, сырттағы қораптан құтқару кеудешелерін алып, отбасына әкеледі. Осы кезде электр қуаты өшіп қалады. Сондықтан Том қуат көзіндегі түймені тез басады. Шам қайта жанған кезде Бен Джулияның мұрнынан қан кетіп жатқанын байқайды. Джулияның басы айнала бастағанда, Кесси құсу үшін раковинаға қарай жүгіреді. Том радионы қосу әрекетін сәтсіз жалғастыруда. Кенет отбасы қатты дыбысты естіп, жел күшейеді. Джулия есіктерді жабық ұстауға тырысады. Бірақ люк әлі де ашылады, және көп ұзамай жел әйнектерді сындыра бастайды. Том қараңғы түскенше алауды жағады. Келесі күні таңертең отбасы оянып, яхта негізінен қирағанымен, дауылдан аман қалғандарын қорқынышпен түсінеді. Отбасы сыртқа шығып, әлемдегі барлық мұхиттардың жоғалып кеткенін және яхтаның құрлықта тұрып қалғанын көреді. Олар шөлге таңдана қараған соң, отбасы не істеу керектігін анықтауға тырысады. Кесси белгі іздейді, бірақ ештеңе болмайды. Ал Бен екі өлі шаянмен ойнайды. Том компасқа қарап, полюстердің орнын ауыстырғанын байқайды. Бұл соңғы рет 700 жылдан астам уақыт бұрын болған. Кесси жігітінің өлген болуы керек екенін түсініп, жасырынуға асығып, анасын жұбатпақ болған кезде оны қуып жібергенде жүйке ауруына шалдыққан. Джулия мен Том апаттан кейін қандай керек жарақтардың аман қалғанын тексеріп жатқанда, Бен басқа аман қалғандардың назарын аударамын деп мерекелік мәрмәрлерін тасқа байлайды. Содан кейін Том рацияға қайта қосылып, қазір есімді адаммен сүңгуір қайық капитанымен байланысады. Оның кемесі де құрлықта қалып қойды, және ол магниттік полюстердің орнын ауыстырып, мұхиттың шегініп, материкті су басқанын растайды. Ол қазір басқа тірі қалғандарды таппады, және байланыс жүйелерінің көпшілігі істен шыққанын айтады. Жүйелі ауысулар мезгіл-мезгіл орын алатындықтан, ол полюстер қайтадан ауысып, теңіздер бір аптадан кейін қайта оралуы мүмкін деген қорытындыға келді. Ол қазір отбасына мүмкіндігінше биікке көтерілуге кеңес береді. Өйткені бұл орын алған кезде жағдай одан сайын шиеленісе түседі. Оның серіктесі апат кезінде қаза тапты, ал сүңгуір қайықта 3 адамға арналған орын жеткілікті. Джулия мен Том оны балаларын құтқаруға көндіреді. Осылайша ол оларға координаттарын береді. Том сүңгуір қайықты табу үшін 2-3 күн қажет деп есептеді. Сондықтан ол отбасына жақсы ұйықтауға кеңес береді. Өйткені олар ертең таңертең ерте кетеді. Келесі күні таңертең отбасы керек жарақтарын жинап жатқанда, Том жақын жерде бірдеңе қозғалып жатқанын байқады. Ол өз қолымен жасалған гарпунмен ақсап тұрған адам және үре беретін иті бар. Том оған жақындап,
бір бөтелке су береді, бірақ ол адамның тілін түсінбейді. Ол ішкеннен кейін бейтаныс адам Томды бөтелкемен ұрып, бетінен тепкілейді. Қорыққан Джулия оған жүгіріп келеді. Бірақ тым кеш, жігіт Томның асқазанына гарпун салып жатыр. Томның денесі жігіт тамағын кесіп алғанша бірнеше секунд бойы дірілдейді. Содан кейін ер адам Джулияны қуа бастайды. Тіпті оның иығына ғана зақым келтіретін гарпунды лақтырып жібереді. Бұл Джулияның яқтаға асығып, балаларына жетуіне кедергі жасамайды. Ол есіктерді құлыптап жатқанда жасырынуын айтады. Ағасы мен әпкесі диванның ішіне кіреді, ал Джулия оларға зымыран тасығышты береді. Содан кейін ол пышақты алып, жуынатын бөлмеге тығылады. Әлгі кісі есікті ашып, ішке кіргенше қағып жатыр. Ол тамақты алып, яқтаны тінтуге кіріседі де, ақыры жуынатын бөлмеге қарай бет алады. Джулия қабырғадағы тесік артқа қарап, оны көре алмайды. Бірақ Джулия жасырынып кетпек болғанда, ит оған үре бастайды. Кенет ит оны жерге құлатып, Джулияға пышақпен өлтіруден басқа амал қалдырмайды. Бейтаныс адам иттің сықылдағанын естіп, оның денесін іздеп шығады. Соның салдарынан оның жүйкесі сыр береді. Осы уақытта Джулия яқтаны айналып өтіп, сынған терезеден ішке кіру үшін ең жоғарғы жағына шығады. Өкінішке орай, ер адам оны алдымен тауып алып, жұдырығымен құлатады. Джулия жиһазды тартып алмақ болған кезде, оған жабысып қалады. Ал күрес кезінде ол оны аяғымен итеріп жібереді. Содан кейін бұл жігіт пышақты түсіру үшін оның білегінен басып кетті. Ол оны диванға құлатып, тұншықтыра бастағанға дейін оның шашынан ұстап, бетін еденге ұрды. Балалар не болып жатқанын бақылап отырды. Енді шыдай алмайды. Сондықтан Кесси шығып, зымыран тасығышпен адамды атып тастайды. Өрт бірден яқтаға тарай бастайды. Сондықтан балалар сыртқа жүгіріп шығады. Бірақ Джулия ер адамның бетінен тепкілеп, координаттары мен сөмкелері бар картаны алу үшін қайтып келеді. Бен мен Кесси әкесінің денесін құшақтап, көп ұзамай Джулия қосылып, олардың барлығы бірге көздеріне жас алып қоштасады. Осы кезде яқтадан қорқынышты адам шығып, яқта үлкен жарылыстан жарылып жатқанда, отбасы қаша бастайды. Біраз уақыттан кейін отбасы демалу үшін кішкентай сарқырамаға тоқтайды. Кесси бұл ессіз адам оларға шарлар үшін келді ме деп ойлайды. Бұл Бенді кінәлі сезінеді. Джулия ұлын еш нәрсеге кінәлі емес деп сендіреді және отбасын әрі қарай жүруге шақырады. Өйткені біртүрлі жігіт оларды әлі де аңдып жүр. Кішкентай тоғанда Бен балға акуласының денесіне қызығады. Сол кезде Джулия оларға жетуге жақын тұрған адамды көреді, ал отбасы қайтадан қашып кетеді. Олар төбеден түсіп, улы қалдықтардың үйіндісін тауып жатыр. Сондықтан оны абайлап, айналып өтуге тура келеді. Бірнеше минуттан кейін олардың қуғыншыдан бөлініп кеткені белгілі болды. Саяхатын жалғастыра отырып, олар мұхит түбінен үлкен өлі теңіз жануарлары мен барлық пластик сияқты жерде тұрып қалған басқа заттарды көре береді. Бен баяулай бастағанда, Джулия оның сусыздану алдында тұрғанын байқап, барлығына демалу үшін тоқтайды. Оның қорқыныштысы су бөтелкесі бос дерлік, ал Кесси оны жақсы жаппағанын түсінеді. Джулия оған немқұрайлығы үшін айқайлайды. Бірақ Кесси бұл маңызды емес екенін айтады. Өйткені олар бәрібір одан аман қалмайды. Айқайға толы ұзақ төбелестен кейін отбасы көшуді жалғастыруда. Ақырында топ апатқа ұшыраған ұшақты тауып алып, қандайда бір кенеттен қозғалыстан шошып кетті. Бірақ бұл жай ғана құстар. Отбасы түнді ұшақтың ішінде өткіземіз деп шешті. Олар бірге тамақ ішіп отыр. Ал Джулия Томның күртесінің қалтасынан отбасылық суретті тауып алған кезде жүрегі ауырады. Кесси ата-анасының қалай танысқаны туралы әңгіме сұрайды. Ал Джулия Томның өзі жұмыс істеген ауруханаға қалай түсіп, оның пациенті болғанын айтып береді. Ол оған деген сүйіспеншілігін мойындап, гүл сыйлап, әдемі өлең жазды. Түн ортасында Кесси өзін жеңілдету үшін ұшақтан түседі. Кенеттен қорқынышты адам оған арт жағынан шабуыл жасайды. Бірақ Джулия алдымен оған секіріп түсіп, оны қайғы мен ашудан тимай бірнеше рет пышақтап тастайды. Кесси оны құшақтап, оны тыныштандыруға көмектесу керек. Келесі күні таңертең денені бүргелер басып қалды. Отбасы оның үстінде көптеген шағу белгілерін байқады. Ер адамның аузынан бір топ шаян шығып кетті. Бірнеше сағаттан кейін Джулия мен Кесси картаны қарау үшін тоқтады. Бірақ Джулия оған тоқта десе де, Бен жай ғана жүре берді. Ол шарасыздықтан мас болу үшін бетін тоғанға батырды. Бірақ Джулия оны белгісіз судан ауырып қалуы мүмкін екенін түсіндіріп, оны тез артқа тартты. Отбасы саяхаттауды жалғастыруда және олар күннің ыстығынан қорғану үшін бастарын жабуға мәжбүр. Беннің басы айнала бастады. Сондықтан олар ескі орындықтардың үйіндісін тапқанда, Джулия мен Кесси олардан жасырынатын жерді импровизациялайды. Джулия Бенге дәрі-дәрмек егеді және олар сол жерде түнеуге келіседі. Таңертең ерте Джулия біртүрлі дыбысты естігендіктен оянады. Ол не болып жатқанын білу үшін жасырынған жерінен шығып, өзіне бір топ шаяндардың жақындап келе жатқанын көріп шошып кетеді. Джулия балаларын оятуға асығады. Ал бүкіл отбасы мүмкіндігінше жылдам жүгіреді. Олар үлкен жүк кемесіне соғылып, экипаждың 3 мүшесінің әлі тірі екенін байқап, оған қарай жүгіреді. Әйел оларға көмектескісі келеді, бірақ екі ер адам бас тартады. Ал топ отбасы кіре алмайтындай етіп құлыптайтын контейнерге тығылады. Шаяндар қазірдің өзінде дерлік орнында, сондықтан Джулия балаларды контейнердің қақпағына көтерілуге мәжбүрлейді. Ол да өрмелей бастағанда, шаяндар оның аяғын қатты қыса бастайды. Бауырлары анасына оны сүйреп апарғанша көтерілуге көмектесу керек. Контейнердің бүйірінде тесік бар. Сондықтан шаяндардың жартысы ішке кіреді. Топ мүшелері оқ жаудырды, бірақ олардың саны тым көп. Көп ұзамай шаяндар екі жұмысшыны жеңіп өлтіреді. Соңғы адам төбедегі тесікке тек шаяндар оны құлатып, өлтіру үшін ғана жетеді. Осыдан кейін Джулия зақымдалған аяғын таңып, есінен танып қалады. Біраз уақыттан кейін ол құмды дауылдан оянып, жалғыз қалғанын көреді. Ол балаларын іздеп төменге түскенде үрейленеді. Бірақ алдымен өлген әйелдің қаруын тартып алады. Анасының айқайын естіген Кесси тез оралып,
олардың көмек іздеуге кеткенін, бірақ ешкімді таппағанын түсіндіреді. Содан кейін олар Бенмен қайта қауышты. Ол дауыл біткенше демалуға болатын ашық контейнер тапты. Джулия жараларды күйдіру үшін Томның оттығын пайдаланады. Бұл өте ауыр. Дауыл басыла салысымен, отбасы басқа контейнерден бір топ су бөтелкелерін тауып алады. Содан кейін олар мәйіттерді тексеріп, рация мен тапаншаны табады. Джулия қазір қоңырау шалып, картасын жоғалтып алғанын айтады. Жауап ретінде ол тұңғиықтағы тіршілік иелері болып табылатын буынаяқтылардың шабуылына ұшырағанын хабарлайды. Оттегі оларды есінен танып қалған сияқты. Енді ол отбасына тездетуді бұйырды. Өйткені оның аспаптары теңіздің күтілгеннен тезірек оралатынын есептеді. Сондықтан оларға бірнеше сағат қалды. Ол алауды жағып, отбасы белгіленген бағытта қозғала бастайды. Ұзақ серуендегеннен кейін отбасы сынған дәретхананы тауып алады. Ал Бен оған зәр шығарады. Олар ақыры жақын жерде сүңгуір қайықты көруі мүмкін, бірақ оған жету үшін үлкен жартастан өтуге тура келеді. Олар өтіп бара жатқанда қабырғалар дірілдей бастайды және тастар құлай бастайды. Бұл үлкен құлауды тудырады. Джулия балаларын дер кезінде жолдан итеріп жіберіп, жаншылып қалмас үшін артқа шегінеді. Енді олардың арасындағы жолды тас қабырға жауып тұр. Джулия балаларға онсыз жүруді бұйырады, бірақ Кесси бас тартады және анасының тауға шығуға тырысуын талап етеді. Дау-дамай басталып, көп жылағаннан кейін Джулия балаларын кейінірек табамын деп уәде береді. Құлықсыз Кесси ақыры ағасын сүйреп апарады. Балалар жартастың қалған бөлігіне шығып, сүңгуір қайыққа қарай жүгіреді, бірақ оның сыртынан қансырап жатқанын көреді. Ол үшін бітті. Сондықтан балалар сүңгуір қайықты алып кете алады деп түсіндіреді. Оларда қосымша орын болатынын түсінген Кесси анасын іздеп қайтып жүгіреді. Осы кезде Джулия шаяндардың келе жатқанын көріп, шошып кетеді де оқ жаудырады. Ол олардың бірнешеуін өлтіріп үлгерді, бірақ үйір тым үлкен және ол олардың барлығын көтере алмайды. Дәл осы сәтте қабырғаның басында Кесси пайда болып, қолын созады. Сондықтан Джулия мүмкіндігінше тезірек жараланған аяғымен көтеріле бастайды. Кессидің көмегімен ол басқа жаққа жетеді және олар бірге сүңгуір қайыққа қарай жүгіреді. Бен қазірдің өзінде төбесінде тұрып, шаяндардың назарын аудару үшін оқ жаудырып жатыр, ал оның отбасы да жоғарыға көтеріліп жатыр. Шаяндар Науның денесін тауып алып, оны бірден тойлай бастайды. Джулия мылтықты алып, балаларды ішке кіргізіп жатқанда отты сөндірмейді. Олар қауіпсіз болғаннан кейін оның оқ-дәрілері таусылғанын түсінеді. Сондықтан ол мылтықты шаяндарға лақтырып, ішіндегі балаларына қосылады. Отбасы люктің мықтап бекітілгеніне көз жеткізіп, иллюминаторлар арқылы сүңгуір қайықты қоршап тұрған шаяндарды бақылайды. Осы кезде мұхит ақыры қайтып келеді және бүкіл үштік қол ұстаспас бұрын қауіпсіздік белдіктерін тағып орнына түседі. Қатты толқындар көп ұзамай сүңгуір қайыққа соғылып, оны бір жағынан екінші жағына лақтыра бастады. Бұл Джулияның болған оқиғаның бәрін көруіне және Кессидің құсуына себеп болды. Көп ұзамай қатты шу қайта оралып, отбасын тепе-теңдіктен шығарады. Біраз уақыттан кейін Джулия мен балалар оянып, олардың тірі екенін қуана растайды. Олар люкті ашып, толқындардың сүңгуір қайықты қираған қалаға лақтырып жібергенін білу үшін сыртқа шығады. Яғни аман қалуға және оны қалпына келтіруге үміт бар. Мұны істеу үшін міндетті түрде жазылыңыз және хабарландыруларды қосыңыз.